Энерси Казахстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен облыс әкімдігі арасындағы меморандумға сәйкес Хромтау қаласында 20 көшеге күрделі жөндеу жүргізілген. Аталған компания осы мақсаттарға 230 миллион теңгеден астам қаржы бөліпті. Ал құрылыс жұмыстарын толықтай КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз мойнына алған. Өңір басшысы бас сұққан келесі әлеуметтік нысан Хромтау қаласындағы Еркетай балабақшасы. 280 бүлдіршінге арналған бұл балабақшаның құрылысына қазынадан 130 миллион теңге қаржы бөлінген. Балабақша құрылысына да қажетті қаражатты Энерси Казахстан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі берген. Аталмыш жоба мемлекеттік балапан бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Жалпы соңғы 3 жылдың өзінде осы бағдарлама шеңберінде Хромтау ауданында 8 мектепке дейінгі мекеме іске қосылыпты. Алдағы уақытта олардың саны 15-ке жетпек. Бұл балабақша Қазхром трансұлттық компаниясының демеушілігімен іске қосылып отыр. Осы компанияны өз жағынан 130 миллион теңге бөліп, балабақшаны ашып, балаларға қамқорлық жасап отыр. Ақтөбе балабақшамен қамту жөнінен еліміз бойынша алдыңғы орында. Мектепке дейінгі тәрбие мен қамту көрсеткіші өңірімізде 63,5% құрайды. Балапан бағдарламасы аясында облысымызда соңғы жылдары 133 мектепке дейінгі ұйымдар ашылып, 7000-нан астам сәби бақшаға орналасты. Бүгінгі Хромтауда бой көтерген балабақша да осы жақсы үрдістің жалғасы. Мына балабақшамыз ашылып жатыр, құтты болсын. Қазіргі таңда енді осы топта 24 бала қабылданып отыр. Балалармен со ойын өткізіп жатқан сәтімізді көрсетіп отырмыз сіздерге. Құтты болсын. Шатхабия досатын, дос бабызде досатын, бала бақша бізді үй басымызды қосатын. Ауласында ойнаймыз, ойнап қанақ қолмаймыз, жаңа қон жанайды, әнге өлекті ойлаймыз. Одан әрі өңір басшысы Хромтаудағы термо жаңғырту бағдарламасының жүзеге асу барысымен танысты. Осы бағдарлама аясында қаладағы 5 үйге жөндеу жүргізілген. Мемлекеттік термо модернизация бағдарламасы өткен бұл үйлерде тұрғындардың жайлы өмір сүруіне барлық жағдай жасалған. Бұл үйлердің барлығы да күрделі жөндеуден өтіп, есік терезе шатырына дейін жаңартылған. Сондай ақ жертөлесіндегі құбыр желісі мен электр жүйесіне де жөндеу жүргізілген. Осы мақсаттарға қазынадан 76 миллион теңге қаржы жұмсалыпты. Өңір басшысы одан әрі Никелтау ауылында болып, осы ауылдағы газ тарату желісінің ашылу салтанатына қатысты. Бұл өңірді газдандыру жұмыстары 2011 жылы басталған. Газ құбырының ұзындығы 38 шақырым. Жобаны жүзеге асыру үшін қазынадан 410 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Осылайша 1000-нан астам тұрғыны бар Никелталықтар көптен күткен көгілдір отынға да қол жеткізді. Қуанышбек Серікжан, Алексей Оразов, Дәулет.